ресей қарулы қақтығыстардың болуын қаламайды алайда өз мүддесінің еленбеуіне де жол бермейді елдің сыртқы істер министрі сергей лавров осылай деп мәлімдеді дипломаттың сөзінше батыс елдерімен қауіпсіздік кепілдіктеріне қатысты келісе алмаса ресей де тартынып қалмайды сәрсенбіде нато мен ақш ресейдің желтоқсанда жіберген талаптарына жазбаша жауап берді мәскеудің талаптарының бірі украинаны әскери альянсқа қоспау болатын жауаптарды салыстыратын болсақ американың берген жауабы дипломатиялық әдептіліктің үлгісі дерлік ал натоның ұсынысы идеологияға негізделген сонша онда солтүстік атлантикалық альянстың айрықша екенін көрсетуге басымдық берілген өз жауабында солтүстік атлантикалық альянс ашық есік саясатынан бас тартпайтынын мәлімдеді нато басқашысы ен Солтенберг, сонымен бірге, украина Гроземе, молдовадағы ресейлік әскерді шығаруды талап етті айтуынша олар аталған мемлекеттердің аумағына шоғырланған батыс елдері ресей украинаға басып кіруі мүмкін деп қауіптенеді шабуыл бола қалса ақш пен оның одақтастары ресейге қатаң санкциялар салатынын ескертті олар солтүстік ағын екі газ құбыры жобасын тоқтатуға дейін бармақ дегенмен мәскеу посткеңесі кеңестік көршісіне шабуыл жоспарлағанын жоққа шығарды батыс пен ресей арасында жақында болған келіссөздер нәтижесіз аяқталды бүгін франция президенті Эммануэль макрон ресейлік әріптесі владимир путинмен телефон арқылы сөйлесіп қалыптасқан жағдайды талқылайды